Армысыздар, назарларыңызды Астана Таймс, студияда Дастан Сейілханұлы, сурда аудармашы Айсұлу Баяндинқызы. Бүгін көретіндеріміз. Алматы облысында 100-ден астам оқушы төбелесті. Жасөспірімдер арасындағы араздыққа не себеп, енді олар қандай жазаға тартылады? Бұл туралы мен Мөлдір Жаққан айтам. Атырауда немересі бар әйел тәнін саудалап жүр. Әже боп бесік тербетудің орнына неге жеңіл жүріске салынды? Мен Базаргүл Нәдірқызы полицейлермен рейд барысында мұнан басқа да кейіпкерлермен тілдестім. Павлодарда жоғарғы оқу орны жатақхана салғызып, оны сатып алудан бас тартқан. Ал өңірде жатақхана тапшы. 700-ден астам студент барар жер таппай жүр. Мәселенің мәнісін мен Өзгеріс Қонар анықтап көрдім. Енді рет-ретмен Ақтөбе облысында әскери қызметші қаруласын атып өлтірді. Оқиға қиялы шекара заставасында болған. Әскери прокуратураның мәліметінше кезекшілікте тұрған екі әскери қызметкер жанжалдасып, арты осындай қайғылы жағдай ұласты. Жарақат алған шекарашы жедел жәрдем көлігімен Мәртөк аудандық ауруханасына жеткізілмекші болған көрінеді. Алайда ол жолда көз жұмды, қазір бұған қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Аталған факты бойынша Батыс өңірлік әскери тергеу басқармасының Ақтөбе бөлімімен Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Қылмыстық іс бойынша күдікті ұсталды. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Басқа мәліметтер Қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес жария етуге жатпайды. Жасөспірімдер арасындағы араздық жаппай төбелеске ұласты. Алматы облысында 100-ге жуық оқушы бірін-бірі аяусыз соққыға жықты. Кей тұрғынның айтуынша, бұл бұрыннан келе жатқан мәселе, олардың осыншалықты қатыгездік танытуына не себеп, тілшіміз анықтап көрді. Әлеуметтік желіде тараған бұл бейне жазбаны көріп, 90-шы жылдар қайта оралған ба деп қаласың. Жасөспірімдердің бірін-бірі жұдырықтың астына алып, аяусыз тепкілегені дүйім жұртты дүрсілкіндірді. Ел аузында жүрген жойқын төбелес дәл осы жерде болған. Оқушылар бұл алаңға сабақтан кейін түскі 3-тер шамасында жиналған екен. Әуелі ойын сауық құрып, футбол ойнаймыз деген балалар ақыр соңы 40 пышақ болып 40-сып қалыпты. Жаппай төбелеске аймақтағы 4 білім ордасының оқушылары қатысқан. Алдымен Іле ауданы Жәпек Батыр ауылындағы нөмірі 51-ші мектептің 9 және 10-шы сынып оқушыларының арасында түсініспеушілік пайда болған көрінеді. Даудың басы да солар екен. Дәл осы мектептен жалпы 13 бала төбелесіпті, бірақ жанжалдың нақты себебін оқытушылар дөп басып айта алмады. Төбелесті бастап жүр, төбелесті жаңағыдай солардың кесірінен басталды деген бір екі бала бар. Алмасты мен Мадияр деген бала. Әр түрлі версиялар бар бұл енді жанжалдың. Сен мені былтырғы жылы әңгіме қылғансың деген әңгімеге тіреліп тұрды. Ол қандай әңгіме болған, ол кім туралы болған, ол не туралы болған белгісіз. Кейбіреулер өздерін не үшін барғанда білмейді. Біз қыз көрішін барғанбыз, бізді шақырды, біз не үшін барғанымызды білмейміз. Кел деп айтты, звандады, группаға жазды деген сияқты әртүрлі әңгімелер. Бірақ кейбір тұрғындар көршілес саяжайларда тұратын оқушылар арасында бұрыннан араздық бар екенін айтады. Мектепке ауыл аймаққа бөлінетін көрінеді, бірақ бұған дейін мұндай жойқын төбелестер болмаған деседі. Жомарттықтар мен декабрьлер арасында ерегестер болып жүргенде, ұлдар арасында круг деген болады. Олар бөлінеді да, типа жомарттықтар декабрьлер деп. Не себепшілік дегендей нәрсе болады, жомарттықтар декабрьлер деп бөлінеді. Солай екі жақтан бөлінеді да. Жомарттықтың бір баласы декабрьге қосылғандықтан арасы тоңдаған ғой. Жанжалды бастаған балалардың туғандарымен тілдесіп көрдік. Олар өз кезегінде перзенттерінің кінәсін мойындамай отыр. Шапта болмаса бұзықтығы жоқ ол баланың. Ол тек қана күрешке қатысып жүрген бала болатын. Жақсы бұлар мен өзіме жақсы қандай не қылмайды. Жұмысқа қатысты, жағдай жұмыста болды өзі. Сабағын қалай оқиды? Сабағы дұрыс. Бұрын соңда осылай төбелестерге қатысқан? Өмір қатыспағандар. Оқушылардың ауыл аймақ тіпті мектепке бөлінетіндігінен аудандық білім бөлімі бейхабар болып шықты. Бүгінде бұзақылыққа барған балалармен профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Төбелес салдарынан бір оқушымыз дене жарақатын алып, балалар ауруханасында ем алып жатыр. Жағдайы жақсы. Тәртіпке тартылады мектеп басшылары. Жасөспірімдермен арасында сонда келеңсіз жағдайларға оқыс оқиғалы жол бергендігі үшін. Алайда қазіргі таңда тергеу амалдары жүріп жатқандықтан біте салысымен түсініктеме алынып,
шара қолданылады. Қазір оқиғаның мән жайын құзырлы органдар тексеріп жатыр. Аталған дерекке қатысты қылмыстық кодекстің бұзақылық бабы бойынша іс қозғалды. Мөлдір Жақан, Қанат Кегізбаев, Астана Таймс, Алматы облысы. Балалар омбудсмені ашық люктер үшін әкімдерді жазалауды ұсынды. Толық тексеру жүргізіп, инфрақұрылым қауіпсіздігін қамтамасыз етпеген және балалар өліміне әкеп соққан немқұрайлыққа жол берген лауазымды тұлғаларды жауапқа тартуға жет деп санаймын. Осы салаға жетекшілік ететін жергілікті атқарушы органдардың басшыларын аталған аудан әкімдерін де жауапқа тартуға жет деп жазды Динара Зәкеева әлеуметтік желіде. Балалар омбудсмені бұл үндеуін тиісті органдарға жіберетінін айтты. Еске салайық, Түркістанда жоғалған 4 жасар баланың денесі көрші үйдің жанындағы кәріз құдығынан табылған еді. Үйінен ойнауға шығып кетіп, оралмаған бүлдіршінді іздеуге полиция департаментінің барлық құрылымы, ұлттық ұланның құтқарушылары мен әскери қызметшілері жұмылдырылды. Сондай-ақ еріктілер, жергілікті тұрғындар мен оқиғаға бей-жай қарай алмаған азаматтар көмек көрсетті. Полиция жайттың жай-жапсарын қазір егжей-тегжейлі анықтап жатыр. Баланың денесін медицина сарапшымалары тексерді, алмайтынде зорлық-зомбылықпен қандай да өлім белгілері табылмады. Қазір уақытта жергілікті тергеу тобының қызметкерлері, полиция департаменті мен прокуратураның басшылары жұмыс жасауда. 18 жыл бойы іздеуде жүрген Түркістан облысының тұрғыны Атыраудан табылды. Ол 16 жасында ата-анасымен ренжісіп, үйінен кеткен соң түрлі жұмыс деп соңында жеңіл жүріске көшкен көрінеді. Сондай-ақ немересі бар әйел жезөкшелікпен айналысып жүр. 49 жастағы келіншек ол қызынан бөлек үй жалдап интимдық сипаттағы қызмет көрсеткен. Аймақтағы ауқымды шара кезінде атыраулық тілшіміз Базар Күлнәдірқызы полицейлермен бірге рейдке шығып, түнгі көбіліктердің тірлігін көрді. Жүзін жасырып, бетін бүркемелеген бұл атыраулық әйел келін түсіріп, немере сүйген әже. Сайтта жарнама беріп, тәнін саудалап жүр. Отыз бір жастағы үш баланың анасы да атыраулық, басқаларға қарағанда бетін жауып қысылып қымтырылмады. Жеңіл жүріске түскеніне 8 жылдан асқан тапқан таянғаныма тамақ аламын дейді. Осы жұмысқа енді адам келемлеп келмейді ол. Например, ақша жетпейді. 5-6 мың, 10 мың крайын ең көп беретін болар, сағатына 12-13 мың теңге болды. Мен өзім сайтта да солай жазылып тұрған ценамды. Байда жұмыстам өзім, сатушым простой. Ал мына шашы иықтан түскен бұраңбел қыз емес, еркек алматылық трансвестит жезөкшелікпен қомақты қаржы табу үшін өткен аптада Атырауға арнайы келген. Ақша жинап жынысын өзгертуге ота жасайтын жоспарында жасырмады. Түнгі сағат 10 Атыраудағы элиталық аудандағы жеке коттедж жарнамасы көзге түсті. Сағатына 30 мың теңге еркектерге массаж бен стриптиз ұсынған. Жиырма үш жиырма бес жас аралығындағы бес қыз камерадан жүзін жасырғанымен әкімшімін деп таныстырған бойжеткен полицейлерде қысыла қойған жоқ. Массажбен айналысатын айтты. Алайда интимдік қызмет ұсынған сайтқа неге жарнама бергенін айтпады. Танысы әлде қожайыныма мұхтар есімді азаматқа күтпеген қонақтар туралы хабар беріп полицейлер келесті. Мұнан соң рейд саунада жалғасты. Тапсырыс берген жеңіл жүрісті қыздардың полицияға ұсталған ести сала суға түспей қаша жөнелгендерді де көз көрді. Стоп трафикте қазақстан қылмыстық кодексі 69-шы бабы бойынша бір факт анықталды. Қазір бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Одан қалғалы қазақстан қылмыстық кодексі 134-шы бабына сәйкес мына кәмелет жасқа толмаған жасөспірімді жүргіншілікпен айналысуға итермелеу ол деген енді ол бойынша біздің Атырау облысының есепке алу кітабына ақпарат тіркеліп, қазір Шымкент қаласына жолдан. Өзінің айтуы бойынша таныс дос баласы алдап арбап жүргіншілікке тартқан. 2021-ші ол кезде ол қыз бала кәмелет жасқа толмаған болған үшін анықталып, ол Шымкентке жолданды. Айналдырған бірер сағатта кабинет түнгі қызмет көрсетушілерге лық толды. Қыздардың саусақ іздері алынды, фотоға түсіріп тіркеуге қойды. Ал Құлсары қаласынан анықталған 18 жыл бойы іздеуде жүрген қыз баланың туыстарына хабар берілді. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау.
Жалғастырайық. Желтоқсанда жылусыз қалдық. Астананың іргесіндегі Лесная Поляна шағын ауданының тұрғындары осылай деп шағымданды. Айтуларынша көп қабатты үйде екі күннің бірінде жарық өшіп, су тоқтап қалады. Енді тәуліктеп жылусыз қалып отырмыз дейді. Лесная Поляна 16-шы тұрғын үйінде сенбіден жексенбіге қараған түнгі сағат 3-те жылу өшіп қалған. Содан кешкі сағат 22:00-де бірақ қосылған. Сараязда 19 сағат бойы жылусыз қалған жұрт балаларын қаладағы туыстарына жіберуге мәжбүр болғандарын айтады. Тұрғындар сөзіне сенсек, бұл маңдағы үйлерде жиі-жиі электр өшіп, су келмей қалады. Әкім есеп бергенде айтты, біз жылу жүйесінде, электр станциясында, судың да бүкіл барлығын жөндеуден өткіздік, бәрі дұрыс, біз қысқа дайынбыз деді. Мынау қандай дайындық? Мына қыс жаңадан басталды мінекей. Енді бірінші күннен осылай болып жатыр, алдымызда қаншама аяз бар, қаншама боран бар. Бір қатты жел болса, бір қатты боран болса, не жол болмайды, не свет болмайды, отырамыз. Кешіріңіздер, бізде аварийный режим, кешіріңіздер, бізде аварийный режим, уже жаттапталды ғаналардың сөзі. Одан басқа ештеңе жоқ. Қосшы әкімдігі демалыста туындаған мәселеге ауа райын кінәлады. Қатты жел бағандарды құлатты дейді, ал тұрғындар көтерген коммуналдық мәселелердің барлығын жоққа шығарды. Су мәселесі 2021 жылы толық шешілген деді, ал былтыр кәріздік жүйеге қатысты мәселелер жолға қойылыпты. Келер жылы жарық жайы түбегейлі реттеледі деді. Ешкім кепілдік бермейді, қатты жел боран болады деген ескерту келмесе, бізде сумен де, электр тоғымен де, жылумен де мәселе туындамайды. Ауырайынан туындайтын форс-мажор оқиғаларды ешкім алынала болжай алмайды. Ал кеше жылуды қосымша генератор көмегімен 1,5 сағатта қайта қостық. Толық қуатты емес әрине, тек минималды температураны сақтап отырдық. Ал олқылықтар кешкі 18:00-де толық жөнделді. Қосшыда 54 мың тұрғын қағаз жүзінде тіркелген, бірақ ішкі істер министрлігі қосулы ұялы телефондар арқылы 112 мың адамның тұрып жатқанын анықтаған. Әкімдік электр энергиясының жетпей жатқанының басты себебі осы дейді. Қалада бір жылу қазандығы бар, қазіргі таңда оның қуаты қаланы түгел қамти алмай отыр. Сондықтан келер жылы реконструкция жасау жоспарда деді әкімнің орынбасары. Айсәуле Сезбек, Самат Орынбаев, Астана Таймс. Павлодарда жоғарғы оқу орны инвесторға жатаққана салуға тапсырыс беріп, кейін оны сатып алудан бас тартқан. Бұған студенттер үйін салуғының бастапқы бағадан тым қымбаттап кетуі себеп болыпты. Ал өңірде жатаққана тапшы 700-ден астам студент барар жер таппай жүр. Тараптардың тартысын әріптесім Өзгеріс Қуанар безбенге салды. Жатақ қана құрылысы 2019 жылы басталған. Алайда пандемия салдарынан құрылыс материалдары екі есеге қымбаттап кетіпті. Салдарынан кәсіпкерлер шығынға батқан. Сондықтан да студенттер үйінің бастапқы құны келісім шартта көрсетілген қаржыдан тым жоғары болыпты. Жобалық бағасы 1,2 млрд болатын болса, 22 жылы іске қосқанда бұл екі есе көтеріліп кетті. Сол екі есе көтерілген бағаменен біз ұсыныспенен шыққан болатынбыз. Осыны сметаларды қайтадан байқау керек, осының барлығын реттеу керек дегенде, бұның барлығы жоққа шығарды. Жоқ, олай болмайды, ескі бағамен аламыз деп. Құрылыс жұмыстары былтыр аяқталған, алайда жоғарғы оқу орны оны қабылдаудан бас тартыпты. Ғимарат бір жыл бос тұрған, тек биыл күзде ғана қолданысқа берілді. Біздің ойымызша олар сотқа жүгіну арқылы біздің 80% үлесімізді тартып алғылар келеді. Яғни сотқа 30 миллион теңге шығындалуы да тегін емес. Сотқа сенгендіктен бұндай қадамға барып отыр деп санаймыз. Жатақхана 600 орынға арналған. Қазір мұнда студенттер тұрып жатыр. Олар үшін барлық жағдай жасалынған. Біз былтыр екінші общагада, яғни бір бөлмеде 6 қыз тұрдық. Кроваттың үстінде кроват болды. Яғни ішінде тар, жағдай жасалмаған, яғни ішінде кухниясы да бірге, душы да бірге болды. Ал қазір биыл екінші, үшінші общагаға көштік, яғни ішінде жағдай жасалған бір комнатада, яғни екі қыз кең әрі ыңғайлы тұрып жатырмыз. Ал жоғарғы оқу орны инвесторды сотқа берген, яғни жатақхана құнының қымбаттауымен келіспейтінін жеткізіпті. Үш жақты келісім шартта университет жатақхана салынғаннан кейін 90 күннен соң сатып алуға құқылы деп жазылған. Яғни инвесторлардың 80% қаражатын төлеп беруіміз керек. Бірақ келісім шарт соммасын өзгерту деген қарастырылмаған. Сотқа бергенде осы мәселені анықтап алу үшін жүгіндік. Павлодар облысында жатақхана тапшы, 700-ден астам студент барар жер таппай жүр. Ал дауға сот нүкте қоймақ. Әзірге қандай шешім шығарары белгісіз. Өзгеріс Қонар, Арман Екуіп, Астана Таймс, Павлодар.
Жақында елдің барлық өңірінде әйелдер полиция бөлімшесі ашылады. Бұл зорлық-зомбылық көретін қыз-келіншектердің санын азайту үшін қолға алынды. Енді отбасындағы жанжалдан зардап шеккендер осы мамандарға барып көмек сұрай алады. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов Орталық Азия елдері әйелдер диалогының халықаралық конференциясында осылай деді. Ерлан Қошанов нәзік жандылар бір-бірін жан жақсы түсінетіне тоқталып, мұндай қызметтің маңыздылығын жеткізді. Республика бойынша жедел тергеу тобында 280 әйел тергеуші болып жұмыс істейді. По инициативе президента. Президенттің бастамасымен биыл тұрмыстық зорлық-зомбылық үшін жауапкершілік күшейді. Біз өтініш беру тәртібінен анықтау тәртібіне көштік. Оның салдарымен ғана емес, себебімен күресіп алдын алуымыз керек. Құқықтық мәдениетті қалыптастыру тұрмыстық вандализмнің кез келген көріністеріне қарсы тұру маңызды. Аманат партиясының әйелдер қанаты құрылды. Бұл ұйым қыз-келіншектердің көш басшылығын дамытуды көздейді. Нәзік жандыларға тән өзекті мәселелерді көтеріп, кәсіпкерлерді қолдайды. Әйелдер үкіметтік емес ұйымдарды еңбек етіп, ел экономикасын ілгерілетуге, тіпті әлеуметтік сала мен саясатқа да белсене атсалысып келеді. Бүгінде Батыс Қазақстан облысы халқының 61% қыз-келіншектер, олардың ішінде қоғам қайраткерлері, кәсіпкерлер, құрсағы алтын аналары да бар. Мысалы, 6800 адам алтын алқа мен күміс алқа иегерлері, ал Аманат партиясының 17 мың әйел мүше. Әйелдердің орны бөлек, ол үйдің ұйытқысы. Әйел адам қазір жұмыста да белсенді. Әйел адам бала тәрбиесіне, өзінің әріптестерінің бірге жасап жатқан соларды тәрбиелеуге. Ол сондай қабілетті мол адам деп айтуға болады. Біздің әйелдердің жасап жатқан жұмысы, ол деген біздің елдің, қоғамның ары қарай дамуына үлкен үлес қосады деп айтамын. Астана халқының 52% әйел, жергілікті атқарушы органда жұмыс істейтін келіншектердің үлесі 50%-дан асады. Оның 37% басшылық қызметте. Тіпті партиядағы әйелдердің саны 63%-ға жеткен. Әйел адам деген ерекше қарайды жұмысқа. Ол белгілі де, ол көп нәрседен зерттелген де. Сондықтан әйелдер көп болса, коррупциялық, өзіміз білеміз, әйелдер жағында көп болмайды деп. Сондықтан өзгерістер болады деп ойлаймын. Партияның Шығыс Қазақстан облыстық филиалы жанындағы денсаулық сақтау және білім беру жөніндегі өңірлік кеңесінің төрағасы Зарина Камасова көшбасшы әйелдерді қолдауға жеттейді. Өйткені қыз-келіншектердің салмақты шешім қабылдауға қабілеті жоғары екенін айтады. Біз әйелдерге саяси салада өздерін сынап көруге мүмкіндік бергіміз келеді. Бізде қауымдастықтар мен қоғамдық ұйымдар бар. Біздің міндетіміз әйел көшбасшыларды анықтау. Әйелдер қанаты отбасылық және тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алуға көмектеседі. Кәсіпкер әйелдерге қолдау білдіріп, нәзік жандылардың ғылыммен айналысуына жағдай жасайды. Дәрібек Бақытбек, Сүндет Оралбек, Астана Таймс. Қызылорда мен Ақтөбе арасындағы халықаралық автодәліз құрылысы келесі жылы басталады. Көлік министрі Марат Қарабаев осылай деді, сондай-ақ ведомство басшысы қаладағы бірнеше нысанды аралап тұрғындармен кездесті. Қызылорда мен Ақтөбе арасындағы халықаралық жолдың тарлығы салдарынан жол көлік апаттарының көбейгендігі халықты алаңдатқан еді. Мемлекет басшысы мәселені назарға алуды қатаң тапсырды. Министр келер жылы құрылыс Ақтөбе қаласынан басталып кеңейтілетінін айтты. Ал тұрғындар жол құрылысын отандық компаниялар жүргізсе деген ұсыныстарын жеткізді. Екінші кезең басталғанда біздің осы Қызылорда облысының, мен басшылығына айтпаймын, біздің Қызылорда облысының жол компаниялары осыған қатысты дейді. Ол қатысу үшін бұл конкурстың талаптарын соған деңгейге келтіру керек. Кездесу барысында Арал ауданына қарасты Сексеуіл кентіне барар жолдың сапасы туралы айтылды. Сонымен қатар Қызылорда Жезқазған арасындағы жолдың жайы да назардан тыс қалмады. Министр алдағы жылы құрылыс қарқын алатынын жеткізді. 5 учаске бөлінген 260 шақырым жолда жұмыстар жүріп жатыр. Соның құрылысымен таныстық. Ол жақта біздің жоспарымыз келесі жыл сол 5 учаскенің екеуін толық бітіреміз деп отырмыз. Келе алдағы жылда одан соң кері 25-ші жылға қарай жалпы Қызылорда облысы бойынша осы Қызылорда Жезқазған бағытын салындыққан 200-ден астам шақырым жолды толығымен іске қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Марат Қарабаев жаңадан салынып жатқан автовокзал құрылысымен танысты. Нысан пайдалануға берілгеннен кейін ауданаралық қана емес халықаралық рейстерде іске қосылатын болады. Сонымен қатар Астана, Алматы секілді 8 қалаға автобус шығарылады. Жобада сауда нүктелері, автокөлік жөндеу орны қарастырылған. Министр одан әрі жақында жөндеуден өткен теміржол вокзалына да барды. Содан соң заман талабына сай салынып жатқан әуежайдағы жұмыстармен танысты. Әуежай терминалы келесі жылы пайдалануға беріледі. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.
Ұлытау облысында тұрғындарға электронды үкімет порталының е-өтініш мобильді қосымшасы біраз мүмкіндік ұсынып отыр. Жұрт өз мәселелерін қосымша арқылы кезексіз әрі жылдам шешуде. Әсіресе әлеуметтік және коммуналдық проблемаларды реттеуге бұл ыңғайлы дейді. Ақнұр Каринова қалаға бірнеше жыл бұрын ғана көшіп келген. Көп қабатты тұрғын үйге жайғасқан ол бастапқыда терезелерін қымтап жауып жүруге мәжбүр болыпты. Өйткені оның үйіне жақын жердегі кәуіпханадан шыққан иіс қиындық туғызған. Отбасында ерекше баланың күтімі болғандықтан әкімдікке арыз жазған. Нәтижесінде мейрамханаға шектеу қойылған. Бұл бірнеше жылдан бері алу мүмкін болмаған осы дүңгіршекті. Жазған, ешқандай нәтиже болмаған. Содан мен осы әкіміміз Шайжанов Қайрат Абдулауына жазылған болатынмын, приемына қабылдануына. Ол кісі қабылдады, көрді, тыңдады, бірден жұмысқа кірісіп кетті. Үш күннің ішінде бұл дүңгіршек алынып тасталды. Және де ол кафеға 12-ден кейін жұмыс істемеуін талап етті. Облыстық және қалалық е-өтініш Open Akimat цифрлық платформалары тұрғындардың әлеуметтік мәселелерін шешуге тікелей бағытталған. Барлық арыз-шағымдар ашық қаралады. Өтініш берген азаматтар процесті өздері бақылай алады. Соңғы бірнеше айда ұлтаулықтардан 11 мыңнан астам шағым мен ұсыныс түскен. Оның дені шешімін тапты. Біріншісі осы облыс бойынша жер және жерді пайдалану бойынша сұрақтар. Екіншісі ол тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласындағы сұрақтар. Үшіншісі ол экологиялық тараптағы сұрақтар, төртінші медицина саласы бойынша сұрақтар және бесінші білім саласы бойынша сұрақтар. Осы сұрақтар бүгінгі күнде және біздің облыс бойынша өте актуальный мәселелер болып отыр. Ұлытау облысында халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы негізінде тұрғындар жергілікті әкімдіктердің қабылдауына кіріп өз мәселелерін еркін жеткізіп отыр. Барлық өтініштер ерекше бақылауда және орындалу барысы қадағалауда дейді мамандар. Оның ішінде ұзақ мерзімді қамтитын мәселелер де бар. Бекболат Сатуов, Марина Иневатова, Астана Таймс. Күн суып, бойымыз тоңа бастады. Мұндайда көңілге қаяу түспеу үшін біреудің жылуы, махаббаты ауадай қажет. Адамға жылулық сыйлау үшін мерекені күтудің керек жоқ. Ал өз сезімін ашық көрсете алмаймын дегендерге бүгін таптырмас мейрам. 4-ші желтоқсан халықаралық құшақтасу күні. Осыны пайдаланып әріптесім Аружан Задабек қала тұрғындарына көңіл күй сыйлап қайтқан екен, сюжет көрейік. Құшақтасу күні. Сіз мені құшақтамайсыз ба? Рахмет, жолыңыз болсын. Міне, бүгін кез келген адамды, танымайтын адамды да еш себепсіз құшақтауға болады. Тіпті бір кездері Ұлыбританияда ерекше байқау ұйымдастырған екен. Онда бір жұп 24 сағат 44 минут бойы құшақтасып тұрған. Әрине, біз бұл рекордты жаңарта алуымыз қиын. Десе де, қала тұрғындарының көңіл күйін барынша көтеруге тырысамыз. Сізді құшақтауым келіп тұр. Болама құшақтасам? Сіз мен құшақтамайсыз ба? Бақытты ол бағасын. Аумин. Сізді бола ма? Қызғанбайсыз ба? Үшеміз бірге құшақтамайсыз. Құшақтасайық, бір-бірімізге суық сасып жүрейік. Әдемі қыз екен. Рахмет. Сізді де құшақтайын. Жарамаңызда. Келіңіз, құшақтасайық. Құшақтасам бола ма сізді? Сізге шоколад, спасибо. Денсаулығыңыз мықты болсын, ауырмаңыз. Келіңіз тағы да бір құшақтайын. Пакистан. Пакистан. Пакистан, I love you. Thank you. My name is Арушан. You? Сахил. Сахил, Индия? Индия, yes. I love you, Индия. Yeah, I also love Казахстан. I love you, Казахстан? Yes. I love you, Митхун Чакраборти. Митхун Чакраборти, yeah. You? I love you, Димаш? Yes. Ана яқы тауық сүйрі олып береді сүйіптерді. Амин, рахмет. Бірақ бәрі құшақ жая қоймады, арасында түсінбей кеудемнен итергендері де болды. Сізді құшақтасын бола ма? Жоқ. Неге? Қызыңыз бар ма? Жоқ. Бүгін құшақтасу күні екен, құшақтағым келіп тұр сізді. Жоқ. Неге? Қызың ренжи ма? Да, сенің қызың вообще басқа жерде көрмейді қыз. Бүгін. Махаббат әр адамға керек. Үлкен қалада тұрмыстың қамытына кіріп, кейде бір-бірімізге жақсы көретінімізді айтуды ұмытып кетеміз. Бірақ жылы құшақ, ізгі ниет әр қайсымызға керек ақ. Апам сағынып кетті.
біз қазір түсірілімнен қайттық, өзімде ерекше сезімде тұрмын, еткені адамды құшақтау арқылы бір-біріне жақсы эмоция сыйлауға болады. Аға, сіз тек құшақтайыш? Құшақтасам бола ма? Бауыржан аға, құшақтасам бола ма сізді? Жақсы, өте қалай. Құрым, өте. Кейкім рахмет. Саған рахмет. Біздің шығарушы редакторлар. Бүгін құшақтасу күні дейсіз. Иә. Екі адам құшақтасса, иммунитет көтеріліп, жүйке жүйесінің жұмысы қалпына келеді. Соның ішінде эндокаринді жүйе жақсарады, күйзеліс төмендеп, гемоглобин көтеріледі. Тіпті ауыр дертті де емдеуге болады. Мұны ғалымдар дәлелдеген. Оны айтпағанда бөлінетін шаттық сезімі адамды ерекше күйге бөлейді. Қысқасы, кел құшақтасайық. Аружан Задабек, Ернұр Қалелов, Астана Таймс. Осымен тәмам, алда орыс тіліндегі шығарылым. Аман болыңыздар.